Және сәлем, бүгін математика 104-ші сабақ қосу және азайту есептерін шығарамыз. Бірінші тапсырма 13-ке 5-ті қосуға және 19-дан 5-ті алуға азайтуға болатынын қара. 13-ке 5-ті қоссақ 10, 3 қосу 5 және немесе 10 қосамын 8 дейміз, сонда бізде 18 шығады. Енді мына жерде 14 шығады. Келесі дәптеріңе жазып, осыны есепте. Қараңдар, 12 қосамын 6, ол дегеніміз 10 қосу 2 қосу 6. Так, мына жерде 12 қосу 6, 10 қосу 2 қосу 6. Енді 2-ге 6-ны қоссақ, бізде 8 болады. Сонда 12 қосу 6 бізде 18. 18 азайту 4. Енді 8-ден 4 азайтамын. Сонда 4 болады, жауабы 14. Мына жерде так, 10 қосу 6 азайту 2 бізде 4 болады. 14 болады сонда. Так, мына жерде 4 қосу 2 бұл 6 болады, сонда 16 болады. Келесі есептеуді түсіндір. 10 қосу 6 бізде 16 болады. Бірлік пен бірлікті қосқан кезде 6 болады. 6 бұл жерде бірлік және 10, мына жерде 0 бірлік болып тұр. 6-ға 0-ді қосқан кезде 6 шығады. 11, 11-де мына екінші тұрған 1, ол бірлік. Оған 8 бірлікті қосса 9 бірлік. Түстер бойынша солай ажыратылған. Енді 9 бірлікке 0 бірлікті қосса 9 бірлік шығады. 6-дан 3-ті азайтса 3 болады. 6-дан 6-ны азайтса 0 болады. 0-ден 0-ді азайтса 0 болады. 9-дан 5-ті азайтса 4 болады. Енді осы оған тағыда мынандай теңдік құрастырамыз. 14 қосамын 5 болса 19 болады. 19 азайту 5 болса 14 болады деген сияқты теңдік құрастыруымызға болады. 4-ші есеп, есепті шығар, дәптеріңе сұлбасын сал, оны толтыр. Бөшкеден 3 литр су құйып алынғанда, оның ішінде тағы да 15 литр су қалды. Бөшкеде қанша литр су болған? Азайту амалмен шығатын кері есеп құрастыр. Алынды 3 литр солай ма? Қалды 15 литр. Болған белгісіз. Шешуі 15 қосамын 3. 18. Сонда жауабы 18 литр су болды. Енді азайту амалмен шығатын кері есеп құрастыр. Бұлай шығарсақ болады. Алынды 15 литр. Болды, қалды 3 литр. Болған белгісіз. Жоқ, мына жерде олай емес қазір. Так, болған 18 литр дейін. Болған 18 литр. Алынды 3 литр. Қалды қанша? Шешуі 18-ден 3-ті азайтам. 15. Сырым мен Алияның текшелерге қарап тұрған орынның нөмірін ата. Бұлай қарап тұрса 1, жасыл астында. Мынау Алияның қарап тұрғаны ол біріншісі. Ал сырымның қарап тұрған ол 4-ші. Ол мына жағынан қарап тұр сырым, Алия мына жағынан қарап тұр. Осымен сабағымыз аяқталды. Каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар.